Selim yetiştirme. Haftama bir jodarı peyni okuğu da karastıramız. Bugün bu karastıratın dəresinin tahribi robalıq jelini salu. Yani bu dəres sabahında bu dəres sabahının maksatı boyluk profilde salu kezinde prinsip termen tanısı. Sudan ben jubalık sızıqtı jürgüzü ədistlerin baklav nükte degenimiz ne? Ündüsünük demesi baklav nüktelerini büyükte kalay kabıldan atın nesin jolun karastıramız. Sonmen qatar toprak jerlerden kölemin esepteu jolumen tanısamız. Дәрес сабақтың авторы Қарағанды техникалық университетінің сәулет және дизайн кафедрасының аға оқытушы Сединова Гүлнар Абаевна. Дәрес сабағындағы материалдарды жақсы енгеру үшін дәрес сабағы слайдпен қамтамасыз етілген. Бұл дәрес сабақтары бакалавриат деңгейінде оқылатын студенттерге, яғни 5B07452.0 мамандығы немесе 6B07306 көлік құрылысы модульдік білім беру бағдарламасының студенттеріне арналған. Автомобиль жолдары пәні бойынша дәрестер курсы. Сәулет құрылыс факультеті, сәулет және дизайн кафедрасы, Қарағанды техникалық университеті, авторы аға оқытушы Сединова. Мынау 4-ші дәрес сабағы, дәрес тақырыбы жобалау желісін салу. Жобалау желісін салу кезінде бақылау нүктелерінің тағайындалуы. Дәрес сабағында 4 сұрақ қарастырылады. Біріншісі, бойлық профильді жобалаудың негізгі принциптері. Екіншісі, жобалау желісін салу. Үшіншісі, жобалау желісін салу кезінде бақылау нүктелерін тағайындау және жер жұмыстарының көлемін есептеу. Бірінші сұрақ бойлық профильді жобалаудың негізгі принциптері. Өткен сабақтарда, яғни бірінші сабағында, сабақта біз автомобиль жолдың негізгі бөлімдерін қарастырғанда, автомобиль жолы кешінді ғимарат екен танысқанда бойлық профильді арқылы мәлімет алғамыз. Бойлық профиль дегеніміз трассаның осы мен вертикальдық қимасы екен деп есептеуге болады. Енді бойлық профильді жобалау кезінде келесі негізгі принциптерді басшылыққа алу қажет. Біріншісі, бойлық профильді жобалау үшін негізгі техникалық нормативтерді сақтау. Әрине, автомобиль жолдың бүкіл элементтерін біз жобаландыру кезінде, тағайындау кезінде, біз нормативтік құжаттар арқылы жасаймыз. Яғни, СНИП бойынша нұсқаларды аламыз. Екіншісі, жер жұмыстарының ең аз көлеммен құнына қол жеткізу. Мұнда әрине бұл принципті орындау кезінде біз жол бағалау нормаларын және желінің тегістігін сақтай отыруымыз қажет. Үшіншісі, жолдан су бұруды қамтамасыз ету. Түсінікті ол. Біз өткен сабақта да қарастырғанбыз оны. Сосын жасанды құрылыстарды, көпірлер, құбырлар, жол өтпелері, тағы да басқалар орналастыру мүмкіндігін қарастыру. Бұл принциптерді біз қазір қарап шығамыз.
Бойлык профилді жобалаудағы негізгі техникалық стандарттар. Техникалық стандарттар, талаптар біз айтпайтық, оларға жататындар. Ең үлкен және ең кіші енестер сақтауда, және дөнес және ойыстық қысықтардың ең аз радиусы. Басшылық жұмыс белгісі үшіншісі болады. Мысалы, бірінші ең үлкен және ең кіші енестер деген неге принципке келсек, стандартқа келсек, белгіленген есепті жылдамдыққа байланысты ең үлкен бойлық енестері келесі таблицада көрсетілген. Қарасаңыздар, егер есептік жылдамдығы 150 км сағатына болса, онда ең үлкен бойлық енесі 30 промильден аспау қажет. Осы таблица бойынша қарастырсаңыздар, неғұрлым есептік жылдамдығы өскен сайын, ең көп бойлық енесі де азаяды, қарап отырсаңыз. Ол неге байланысты? Жүріс қауіпсіз болуына байланысты тағайындалады. Мұнда ең үлкен бойлық енесі көрсетілген. Енді ең аз еністі алсақ, үйінділерде ең аз енісі шектелмейді. Ал ойықтарды алсақ, выемканы алсақ, ойықтарда күветтер бойынша судың ауын қамтамасыз ету үшін осы еніс кемінде 5 промильде болу тиіс. Осы себепте осы талапты қамтамасыз ету үшін ойықтардағы көлден алаңдар мен ойыс қисықтарда жобалаудың қажеті жоқ. Себебі ол жерде біз мынандай еністі, минималдық еністі жасай аламыз. Келесі көрсеткіш жетекші жұмыс белгісі. Жетекші жұмыс белгісі жер төсемін пайдаланудың қалыпты жағдайларын қамтамасыз етіп, үйіндінің ең аз биіктігі деп аталады. Бұл биіктікті қабылдау кезінде суға батпау және қарға батпау мәселелерді қарастырады. Жетекші жұмыс белгілері бір қатар факторларды ескере отырып анықталады. Оның ішінде жол климаттық аймағы, жер төсемі топырағының түрі, су ағу жағдайлары, топырақты және жер үсті суларының жоғарғы деңгейдегі су бетін, жолдың қармен басу жағдайлары және жол киімінің қалыңдығы. Сонымен біз бірінші сұрақты қарастырдық, бөлік профилді жобалау принциптері. Екінші сұрақ – жобалау желісін салу. Жолды жобалау кезінде жер төсемінің жер бетінен көтерілуі көзделеді. Бұл жол киімін төсеген топырақтың құрғауын және жолдың қармен аз қар басылуын қамтамасыз етеді. Үйіндегі жер төсемін орнату жол үшін топырақтың табиғи бетімен салыстырғанда неғұрлым қолайлы гидрогеологиялық жағдайларды жасайды. Мысалы, біз жобалау желісін үйінді арқылы өткізсек деген, немен жермен өткізгенде бізде жүрім ыңғайсыз болады, екіншіден гидрологи жағдайынан жарамсыз болып табылады. Егер бойлық көлбеу
Егер көбейлік көбеуді жұмсарту қажет болса, және жер жұмыстарының көлемін азайту үшін, біз жер төсемі мүмкіндігінше қысқа учаскелерде, ойықтарда жобаланады. Яғни, жобалау желісін салу кезінде біз трассаны үйіндімен салғанымыз дұрыс деп болады. Болады себебі қазындыда или ойықтарда жер төсемінің жұмыс жағдайлары нашарлау болады. Бірақ егер бізде осындай қажет жағдайлар болса, яғни көлбеуін жұмсарту үшін немесе трассаны қысқарту үшін біз қысқа-қысқа учаскелерде ойық жасаймыз. Тым ұзын терен ойықтарды және қазындыларды жасауға енді ыңғайсыз болады мүмкін білім тұр. Себебі ол қыста әсіресе қарлы аудандарда қармен басылады. Сонымен қатар жер топырақ сулары әсері байқалынады. Жалпы жер бетіне қатысты бойлық профильдегі жол төсемін орнын белгілеу, бойлық профильді жобалау немесе жобалық желіні салу деп аталады. Жобалау желісін салу кезінде қамтамасыз ету қажет. Қандай жағдайлар қамтамасыз ету керек? Автомобильдерге жоғары жылдамдықты дамытуға мүмкіндік беретін жолдың тегістігі және бойлық кеңістердің рұқсат етілген шамасы. Екіншісі, жер төсемінен суды бұру және бөлу жолағын құрғату. Үшіншісі, жолдың белгіленген биіктік белгілері бар бақылау нүктелері арқылы өтуі. Бұл бақылау нүктелерге жататындар. Трассаның басында және соңында бар жолдарға жанасуы, неғұрлым жоғары санаттағы жолдармен және темір жолдармен қиылысуы, көпірлердің жүру бөлігінен белгілері, су басқан жерлерде жоғары су деңгейінің үстіңгі төсемінің белгілері және тағы да басқалар жатады. И төртінші, жер жұмыстарын механикаландырылған орындау ыңғайлығы. Біз желісін жобаландырғанда осы жұмыстарды, жер топырақ жұмыстарын толық механизаторлаған қажет етеді. Енді жобалық желіні ұсынудың екі әдісі бар. Орау және бөлу әдісі. Мынау суретте бұл әдісте көрсетілген. Біріншісі орау әдісі, біріншісі штрих-пунктермен. Және жер бетін оралады деп айтуға болады. Екіншісі бөлу әдісі. Бөлу әдісі деп аталады мынау сызық. Екінші сызық болады. Орысша айтқанда это по обертывающей дейді. Мынау по секущей. Кесіп бөлу алып тастау. Бірінші әдісті қараймыз, орау әдісін. Орау дизайнының кезінде жобалық сызық мүмкіндігінше жер бетіне параллель сызылады. Бұл ережеден тек рельефтің төменгі орындарының қиылыстарында және бойлық профильдің сынықтары жақын орналасқан кезде ауытқуға мүмкіндік береді. Тегіс және сәл төбелі рельеф жағдайында жоспардағы бақылаумен және рельеф элементтеріне енгізумен бірге оралған дизайн жақсы құрғатылған жер кенептерін алуға мүмкіндік береді. Бұл әдісі
төмөнгү санаттагы жолдордун жобалоо кезинде колдонулады. Түбөлү каттык кылышкан жер бедери жагдайында орауш жобалык сызык пен жобалоо кезинде жолдун профили мазасы болуп чыгады. Сүрөттөгү И-Б-нин азыр карастырабыз. Жол боюндагы автомобиль козголосу көтөрүлүштөрдү өздүксүз энтерүүгө айналады. Судан кийин алкаптарга түшөдү жана жанармайдын артык чыгуу менен жана тасмалдоо жылдамдыгынын төмөндөө менен байланыштуу. Каркындык козголос кезинде автомобиль көлөгүнүн жалпы куну әрдөө артырады. Калай түшүнүүгө болады? Мына орау дизайны боюнча эле орауш жерини енгизген кезде, мисалы эгер жер тегиз болсо, немесе сал түбөлү болсо, анда өтө жакшы болот. Ал мындай рельеф болгон кезде биздин орауш әдісі пен салған желіміз ыңғайсыз болады. Себебі қарап отырсаңыздар, мында суреттің астында бойлык еністер көрсетілген. Қарап отырсаңыздар, қысқа учаскелерде еніс өзгеріп отырады. Мысалы, мына жерде көтеріліс болады, сосын түсеміз, тағы көтеріліміз, тағы түсеміз. Сондықтан мындай рельеф мазасыз болады, жана жүргүзүүчүлөргө ыңгайсыз болот. Бир экинчиден, алар жылдамдыгын азайтады. Азайтпаса, эгер жогору жылдамдык келе жатса, анда жол апатына учурайт деп айтууга болот. Экинчиден, мындай рельеф менен жүргөндө биздин жанармайдын неси шыгыны көбөйөт. Ал экинчи адис пен бөлү адис пен нетсе, анда бизде енеси биргелке болот. Көбүнесе бул адисти биз жогору санаттуу жолдорду жобаландырууда колдонулабыз. Арине, мында биздин сызыкты карасаңыздар, мына жерлерде бизде ойук пайда болот, үйүндө ойуктарды жасап арине жана айтып кеткендей кыйындау болот. Экинчиден ойуктар кар басууга мүмкүнчүлүгү жогору. Бирок мында биз ойуктагы казындагы топуракты үйүндүлөрдү жасауна жумсаймыз. Бул жагдайда айткандай бөлүү сызык ретинде колдонулатын жобалык сызык неғұрлым ұтымды болады. Түбүк жерлерді кесіп ойықтарды жасау мен ал ойықтағы жаңа топырақты үйіндегі қолдану арқылы іске асырамыз. Бұл әдіс жоғары санаттағы жолдарды жобалау кезінде жиі қолданылады. Айта кету керек, орау дизайны әдетті жол бойындағы резервтердің жер төсемін салумен үйлеседі. Бұл топырақ қозғалысының қысқа қашықтығына байланысты жер жұмыстарының құны төмендетуге мүмкіндік береді. Бірақ қазіргі уақытта егістік жерлерде жолдарды бөлуді шектеу кезінде бұл әдіс мүмкін емес. Ал жер төсемі арнайы салынған топырақ карьерлерінен алыс қашықтыққа тасымалданатын топырақтан тұрғызылады. Көптеген жағдайларда бөлу әдісімен бойлық тасымалдау тиімдірек болуы мүмкін. Себебі тасымалдау біріншіден бойлық бағытта болады, екіншіден қашықтығы азайғаннан кейін әрине жұмыстардың несі бағасы да азаяды. Келесі сұрақ жобалау желісін салу кезінде бақылау нүктелерін тағайындау. Біз бақылау нүктелерін тағайындауы бойлық профильді жобалану алдында жүргізеді.
Бул нүктөлөрдүн бийиктиктери накты болот, аны орундауыбыз кажет болот. Жобалык жүйө бир катар бийиктиктеги бакылау нүктөлөрүнөн өтүү керек. Олардын кейбирлери, мисалы, темир жана колдонуштагы автомобиль жолдорунун мен бир деңгээлдеги кыйылыстар, сондай ак жолдун басталуу мен аякталуу сыяктуу бийиктикте бийиктикте катан бекитилген. Башка бакылау нүктөлөрүнүн позициясы олардын жер деңгээлинен эң төмөнкү бийиктигинин шамасы менен аныкталат. Муну жобалоо сызыгынын тегистигин камтамасыз этүү үчүн көбөйтүүгө болот. Жана белгин айтып отурмуз. Дегенмен бул курулуштун кымбаттоуна байланыштуу болот. Бакылау нүктөлөрүнүн катарына көпүрлөрдөгү кубурлардын үстүндөгү белгилер жатат. Жер төсөмүнүн суудун узак убакыт токтоп калуу орундарынын жогорулауы жана башка да нүктөлөр жатат. Бийиктик бакылау нүктөлөрүнүн үстүңкү жобалоо сызыгынын белгилери бойлук профилде жобалоо башталганга дейин тагайындалуу тиис. Жер үстү сууларынын узак убакыт токтоп турган жери жана жер асты сууларынын жогору турган жерлеринде, көлденин профилдин эң төмөн жеринде жол төсөмүнүн төмөнкү белгинин бийиктиги, жер төсөмүнүн топурагынын ылгалдыгына жол бермөө талаптарына сайкес белгиленет. Энди кар басып калуу мүмкүн ашык жерлерде жер төсөмүнүн жээгин кар жамылгысынын бетинен 0,4-0,6 метр жогору көтөрүү ысынылат. Бул да бакылау нүктөлөргө жатат. Ягъни бойлук профилди жобалоо кезинде биз бакылау нүктөлөрүн бакылау нүктөлөрү дедик, контрольный точка сумен катар руксат этилетин жумуш белгиси аныкталат. Бул жумуш белгиси эки жагдайларда табылат. Ягъни кар басылмау талап боюнча жана экинчиден ылгалдыгына шек беретин бийиктиги. Жана биз айтып кеттик, бакылау нүктөлөр жасанды гимараттарында тагайындалат. Сонун ичинде мисалы биз көпүрлөрдү айтабыз, немесе өтпөлдөрдү, жол өтпөлдөрдү, сонумен катар суу агын кубурлар орналасатын орундарды да эске алып отурабыз. Жана белгилерди белгилөө жана жасанды курулуштардын жанында жобалоо сызыгын салуу өтө кыйын болот. Жобалоо желесинин жагдайы жогору сууларды өткөзүү кезинде курулуштун кедергисиз жумуш иштеүү үчүн кажетти. Аралык курулуштун төмөнкү бөлүгүнүн суу бетинен жогору көтөрүлүүн камтамасыз этүү тиис. Сонымен катар жакындаулардагы жобалык желенин жагдайы олардын сууга түшпөөүн камтамасыз этүү да тиис. Мисалы, жасанды курулуштарды караштырайык. Жасанды курулуштун арнанын төмөн орунан көтөрүлүү шамасы мындай шамалардын косундусунан турат. Биринчиси, курулушка кирип беристиги курулушка кире беристиги
Тіреуді ескере отырып, ағын жатқан судың тереңдігі. Екіншісі, тірелген су деңгейі мен аралық құрылысының түбі арасындағы Z санлау. Мұнда Z санлауды қабылдау кезінде біз келесі жағдайларды қарастырамыз. Мысалы, шағын жасанды емелеттерде санлау шамасы деңгей есептік санлау шамасы деңгейі есептік деңгейден асатын су тасқының кезінде жүзетін заттардың қауіпсіз өтуін және аралық құрылыстың суға түспеуін ал кеме жүретін өзендерде кемелерді өткізуді қамтамасыз ету тиіс. Соған су талаптарына айтылған талаптарына сәйкестіріп біз саулаудың несін белгісін табамыз. Белгісіміз саулаудың өлшемін табамыз, араға шықтығын. Келесі жағдай. Аралық құрылымның биіктігі. Ал құбырлар үшін құбырдың қабырғасының қалыңдығымен бірге құбырдың үстіндегі топырақ төсемінің қалыңдығы. Құбырларды орналастыру үшін оларды эксплуатация кезінде көліктердің жүрісінен қирамауына әр құбырдың үстінде бір белгілі қалыңдығы белгілі жер төсемін төсеуіміз керек. Соған байланысты біз біріншіден құбырдың диаметрі, қалыңдығы және керекті жердің қалыңдығымен біз бақылау нүктені анықтаймыз. Су тасқыны кезінде үлкен кеңістіктер су құйылатын және толқындар пайда болуы мүмкін үлкен өзендерде үйінді жиегінің белгісін толқын деңгейінен жоғары көтерілу есебімен тағайындау керек. Себебі егер толқынның деңгейі одан жоғары болса, біздің жиегіміз не істейді? Сумен шайылып кетуге мүмкін болады. Шағын және орта жасанды құрылыстарды жобалау кезінде жобалау желінің тегістігін қамтамасыз ету үшін келесі әдістер қолданылады. Біз қазіргі нежерде шағын дегеніміз орта көпірлер, шағын көпірлер болса, оларды қалай бойлық профилі қалай орналастыратын қарастырамыз. Біріншісі, А сүретінде қарасаңыздар, мұнда қарап отырсаңыздар, мына профильдің арасында мына жерде қисық болады, дөңес қисыққа, сосын мына учаскелерде бізде түзу болады. Мұнда ойыс қисығы, тағы дүзі учаскі, сосын ойы қисығы, дүзі учаскілер келді. Нәтиже бірінші. Көпірдің бойлық еністі орналасуы, Егер бізде мына учаскіні қарап отырсаң, еніс байқалынады. Сол мынадай учаскілер қалай көпірді бізде орналастырамыз. Егер көпірдегі жабын түрі кіреберіс дегендей болса, онда көпірдің ең үлкен бойлық енісі кіреберістегідей болу керек. Қалай түсінді болады? Мына жақта келе жатқан кіреберістегі еніс пен мына жерде білдеді, сол мына енісі екеуі бірдей болу қажет. Көпір орналасқан бойлық енісі бар учаске көпірдің екі жағынан да біраз қашықтарға жалғасу қажет.
Kürebi jağınan yenis bolsa, nejde bir mağışımında, na jaqta sol yenisti biz saqtamız kajet. Ekinçisi, köpürdün tük kısıkta ornalasuğu. Mında qarasanızdır, qarap otursanız, nejde oyiz kısığı var. Oyiz kısığı da. Bizim köpürümüz sol oyiz kısıkta ornalasadı. Arnalasqanı körünüp tür. Ondan da boladı. Köpürdün janında jobalıq sızıqtın sınavının joyuğa mümkündük beredi. Al eger kölgenin alanda köpürdü ornatsak, onday mümkündük bolmağı kajet. Qaytalayım misal. Köpürdün tık kıysıkta ornalasuğu. Köpürdün janında jobalıq sızıqtın sınuğunun joyuğa mümkündük beredi. Al kölgenin alanda köpürdü ornatu kesinde mümkün emes. Қарасты саңыз, мен жерде бізде ойық келе жатыр. Егер біз осы ойыққа кіргіздік қой, сонда бізде жүріс ыңғайлы болады, ұнсықандай кедергісі болады. Егер мұнда біз қазір на участкалы қисықта емес, горизонтальда болса, мұнда қисықпен келе жатыр бір еспен, соң горизонталь, соң қайтадан еткенде, мұнда бізде жүріс ыңғайсыз болады. Мынау кезінде де, мен қарап отырсаңыздар, мынандай жағдайлар болғанда, нелерді орналастыруға болады. Үшінші, көпір астындағы арнаны тереңдету. Бұл шешімнің қажеттілігі тұрмыстық су ағымының тереңдігі 20-30 сантиметрден аспайтын жасық жердегі нашар көрінетін тальдіктердің қиылысында пайда болады. Барлық ағын немесе оның көп бөлігі арықтағы көпір астында өтеді. Арнаны тереңдету үшін ордың көлбеу арыққа бойлық көлбеу беруге мүмкіндік беру керек. Онда арна төгілмейді, ал арықты көпірге жақын жерге шығаруға болады. Төртіншісі, жасанды құрылыстардың жұмыс белгісін төмендету. Бұл шешімге судың есептелген жылдамдығын төмендету арқылы қол жеткізіледі. Бұл ағының тереңдігімен тірелген горизонттың биіктігін азайту, немесе үлкен диаметрі бар бір құбырды, бірде өткізі қабілеті бар бірнеше кіші құбырлармен ауыстыру арқылы жүзеге асырылады. Егер үлкен біз құбырды есептеу несін құбырдың диаметрі есептеу кезінде ол ағынды өткізу қабілеті болу қажет. Соған байланысты ағынның мөлшеріне байланысты біз диаметрін қабылдаймыз. Диаметр үлкен болған сайын біздің несі жұмыс белгісі де өседі. Және айтып кеттім сіздерге, диаметрі есептелінеді, қалыңдығы сосын тағы қауіпті топырақтың қабаты болады үстінде, құбырдың үстінде. Сондықтан біздің жұмыс белгісі өседі. Кейбір уақыттарда оны біз төмендетуіміз қажет, себебі учаскелер жалғасуы ыңғайсыз болғанынан. Онда біз үлкен диаметрлік бір құбырды бірнеше диаметрі аз құбырлармен ауыстырамыз, немесе бір көзді құбырды көп көзді құбырларға ауыстырамыз. Кейбір уақыттарда біз көпірдің орнына құбырларды да нетеміз, жобаландырамыз. Көпірдің орнына құбыр орнатамыз. Мысалы, биік көпірлер конустармен орнаттылықтан және олардың биіктігі жоғарылаған сайын еденің ұзындығы әртүр артады. Сондықтан тар және терен жыралардың арқылы өтетін жерлерде біз құбырларды
салууну усунабыз. Ну, жана идеянын узундугу дегенибиз аралыгы көбөйөт, аралыгы көбөйөт, сондуктан биринчи биз конус эки жагынан конус себебибиз керек, көп топурак жумуштарын жасабыз керек, экинчиден аралыгы узундоо кажет. Кээ бир убактарда азырынча мындай жагдайлар карап отурсаңдар, тар жана терин жыралар болсо, мындай эсеп карап отурсаңыз, мына жерде, вот мына жерде биз мына жерге көпүр салмай, биз кубурларды саламыз. Сондуктан биздин мына немиз жобалоо неси сызыгы төмөндөйт. Эгер көпүр салсаңыз, мына жерде эки жагынан не салу керек, анда биздин топурак жумуштары көбөйөт. Жобалау желесинин жагдайы сондай ак буйрулук жыралары менен резервтер боюнча суду бойлук буруудун үздүксүздүгүн камтамасыз этүү тиис. Желесин жобалоо кезинде биз жолдан суду кашыктыруубуз кажет. Ал үчүн биз жыраларды, канаваларды колдоналабыз. Канаванын түбү жер төсөмүнүн жээгине параллель орналастырылган, анын түбүнүн көлбөйү жолдун бойлук беткени тең кылабыз. Жыранын ар бир участкасынын бүкүл боюнда суу айрыктын жасанды курулушка чыгууга дейин немесе жыралардын суу агызуу орнуна дейин жыранын енеси бир жакка багытылуу кажет. Биз суду бир жыралардан этемиз, сосун ал жыралардан бир рельеф өзгөрөтүн жерлерде башка төмөн жакка кашыктырабыз. Сонда енеси бир бирдей болуу кажет. Ал токуравсыз суудун эркин агуу үчүн жергиликти болуу керек. Ал үчүн шөптөр менен толуп жаткан жана мезгил-мезгил жумуш иштейтин жол арыктарына кеминде 5 промилдик эниш берүү керек. Тек эрекше жагдайларда гана, асиресе суу буруу үчүн кыйын жазык жагдайларда бойлук эништи 3 промилге дейин төмөндөтүүгө жол берилет. Тиешелүү орундар енеси кеминде 2 промил болатын буруу арналарын орнотуп отуруп, жыралардан жолдон төмөн жерлерге карай сууну буруудун ар бир мүмкүндүгүн пайдалануу кажет. Сондагы да биздин жер төсөмүз буланбайды сууга, суу сенбейди, кашыктандырабыз, жумуш иштөө режимдери артылады. Эң соңку сурагы сурак жер жумуштарын көлөмүн эсептөө. Жумушту уюмдаштыруу жобасын куруу, жол машиналарынын түрлөрүн тандоо жана курулуш кунун баалоо үчүн жеке участкелерде жана жалпы жолдо жер төсөмүн салуу кезинде орундалуу кажет жер жумуштарынын көлөмүн аныкталуу керек. Жер жумуштарынын көлөмү бойлук профилге жазылган жумуш белгилери негизинде эсептелет. Көлденен көлбөө болмаган кезде бойлук профилдин эки эргили сынау арасындагы жер төсөмүнүн кыска бөлүгүн трапециальды негиздери бар дурус геометриялык дене призматоид ретинде карастырууга болот. Мынау сүрөттө көрсөтүлгөн призматоид. Значит, призматоид мындай, биз эгер биздин көлбөө энеси жок болсо, мынау эки шетиндеги жумуш белгилери көп айырмашылык болмаса, биз мынау арасындагы жол денесин призматоид деп карастырууга болот.
Енді призматоидтың көлемін есептеуі келесі нелер арқылы жасалынады. Біз призматоидтың ішінде призматоидтың көлемін анықтау үшін DL қалыңдығы тік элементтерді қабат бойынша қарастырамыз. Bir onun qaşıqlığı вот на L qaşıqlıqda biz na deneni qarastıramız elementik deneni. Bu elementik denenin uzunluğu DL ge ten boladı. Al üyindinin biyikligi bu jerdegi na elementin biyikligi H ka ten boladı. Onda bu элементар қабатының көлемі dv тең болады f dl ге көбейтілген. Мұнда b дегеніміз b плюс mh h ға көбейтілген dl. Мұнда b дегеніміз жер төсемінің ені жоғары жағының, m дегеніміз енісі құламасы, да, енісі құламасы. H дегеніміз ұндағы биіктігі. Онда призматоидтың толық көлемі мына формамен анықталады. Интеграл 0-ден L-ге дейін B плюс MH H dL-ге тен болады. Ал құрастырылып отырған нүктедегі үйіндінің биіктігі мына формула арқылы есептелінеді. Мұнда H1 минус H2, H1 минус H2 L-ге бөлінген, L кішкентайға көбейтілген. Мұнда L үлкен дегеніміз бүкіл призматоидтың ені. Ені емес, кешіріңіздер, призматоид ұзындығы. Көбінесе, егер плюс точкалар болмаса, ол екі пикеттің арасы деп айтуға болады. Егер плюстар болса, онда плюсқа дейін қашықтық қарастырады. H мәнге теңде ауыстыру және одан 0-дан L-ге дейінгі интеграция өте үлкен көп мүшеге келеді. Соңғы қималардың аудандары тең екенін ескере отырып, оны мынау нені түрлендіреді жаңа. Теңдеулер түрлендіреді. Түрлендіру кезінде мынандай формулаға келеміз. F1 B плюс MH 1-ге сосын H 1-ге көбейтілген. F2 B плюс MH 2 H-ға 2-ге көбейтілген. Сонда біздің жаңа ана неде формуламыз көлемі мына түрлеріне түрлендіріледі. F1 плюс F2 2 бөлінген L минус M H1 минус H2 2 бөлінген L-ге. Призматоидтың ортадағы алаңды қиманың алаңын F орташа F среднеге нетсеңіздер, аударсақ, мынандай формула алуға береді. B плюс M H среднее умножить на H среднее. H среднее, H бір мен H екі несі орташа мәні. Мұнда мынау теңдеу, мынау теңдеуге ауысады. Көлемі тең болады F орташа мәні M H1 H2 12-ге бөлінген L-ге көбейтілген. Мына формула, яғни 11 8 деген форма Мурзу формула деп аталады. Бұл формуланы өте терең қолданылады неде есептерде. Егер осы нелердегі H1 мен H2-нің белгілер айырмашылығы 1 метрден асқан кезде ғана ескеріледі. Ал одан аз болса, біз қарапайым формуларды қолдануымызға болады.
karapayım formalasın. Biz yeni prizmatoidi dürüs kırları dürüs dene retinde karastırdık. Jalpı bizde prizmatoidi karasak bizde kıysıklar boladı. Sonduktan onun nesi kulemi özgeredi. Bunda sürette вот F1 және F2 штрихталған аудан көрсетілген. Бұнда F1 дегеніміз бойлық профильде тік қиылыстар кіргізу арқылы қосымша пайда болатын көлемі. Ал 2 дегеніміз көлденең енісі бар болса, тоже есептелмеген бөлмесі бөлігі болады. Жеңілдетілген формула үйінділер мен ойықтардың көлемін анықтауға бірдей жарамды. Бірақ жұмыс белгілері тең және жол төсемінің ені бірдей болған кезде ойықтардың көлемі үстіңгі жағындағы шұңқырларға байланысты үйінділердің көлемінен көп болады. Мынау не жерде суретте қарап отырсаңыздар, нызым би на көлемнен үйіндің биіктігі мен ойықтың тереңдігі бірдей болғандықтан сосын несі жер төсемінің ені бірдей болса да мына жақта екі жағынан канал кювет болғандықтан мына ойықтың несі ойықтың көлемі мынаған қарағанда үйіндіге қарағанда жоғары болады. Қарастырылған формулалар жоспар мен профильдегі жолдың тікелей учаскелеріне жатады. Жолдарды жоспардағы клатоид қисықтармен және бойлық профильдегі тік қисықтармен іздеудің заманауи әдістермен жолдың өсі қисық сызықты болады. Қисықты есептеу нәтижелеріне айтарлықтай бұрмалаулар тудыруы мүмкін жерлерде 50 метрден аспайтын учаскелердің ұзындығы қабылдаған жөн. Жаңа мен айтып кеттім, көбінесе біз екі бекеттің арасындағы көлемін есептейміз. Егер мынандай жағдайлар болса, қисықтар, тік қисықтар болса, бойлық көлденең жағынан бізде біркелкі болмағанда біз онда 100 метр емес 50 метрлік учаскелерді бөлеміз, оларды жеке-жеке қарастырамыз. Жер жұмыстарының көлемін есептеу үшін жобалау ұйымдары теңдеу бойынша жер төсемін әртүрлі ені үшін жасалған арнайы кестелерді пайдаланады. Әдетті кестелерде ел учаскесінің әртүрлі ұзындығымен H1 плюс H2 жұмыс белгілерінің қосындысының әртүрлі мәндері үшін жер төсемі көлемінің мәні келтірілген. Яғни митинг таблицалар бар, сол жерде сын нелер поправка дейді, ол поправкалар келтірілген. Жол салу кезінде орындалуы қажет жер жұмыстарының көлемін неғұрлым дәл есепке алу үшін формулалар бойынша есептелген көлемдерге осыны өзгертетін түзетулер енгізу қажет. Қандай түзетулер? Бірінші түзету – шектес белгілер айырмашылығының әсері, егер ол 1 метрден асатын болса, өсімдік топырағын алып тастау жөніндегі қосымша көлемі, дайын жолда жол киімін алып жатқан көлемдері, жол төсемдерінің құрылысына арналған түзету деп аталады. Табиғи жатыс жағдайларында және үймелердегі топырақтың тығыздығының айырмашылығына әлсіз негіздері болғанда, әлсіз негіздерге шым төзек, борпылдақ топырақ үйінділерде болса, онда бұл түзетулер енгізіледі.
формула есептелген, формула есептелген көлемдерге мынау дүстүлер киргизиледи. Будан башка кошумча жана жобада эскерилмеген жумуштарга жер жумуштарынын жалпы көлөмүнө 1.05'ден 1.1'ге түзөтүү коэффициенти енгизиледи. Жер төсөмүнүн курулушуна түзөлүүлөр енгизүү кезинде жол жиектерин себүү тасилдери эскерилет. Бул түзөтүү үйүндү көлөмүн эсептөө кезинде терес белги менен енгизилет. Өткөнү жер жумуштары жол кийим алатын көлөмгө азаяды. Ну, мисалы мындай жер карасаңыздар, биз неткени эсептегенде белгини жумуш белгисинен бровка аркылуу алдык кой. Сонда бүкүл осы денеги көлөм эсептедик. Бирок мына жерде бизде бир бөлүгү жол кийимин алынады. Сондуктан биз арине түзөтүү енгизебиз мына жол кийимин көлөмүнө. Ойуктарда жол төсөмүн кургулушуна түзөтүү керисинче жер казуу жумуштарынын көлөмүн арттырады. Сондуктан ол 10 белги менен енгизиледи. Биз жол көлөмүн эсептегенде анын штрих пунктерин эсептелдик, бирок жумуш кийими жасаганда биз кошумча мынау корыто жасайбыз, корыто жасайбыз. Суу корыто жасауга тагы бир аз жер жумуштары силинеди. Онда биз аны 10 белги менен киргизебиз. Түзөтүүлөрдү. Энди кээбир беткейлер жердеги нелерди көлөмүн эсептөө кезинде карап отурсаңыз, мына жерде рельефибиз бизде үйүндү болсун, немесе казынды болсун, рельефтери бирыңгай эмес, бирдей эмес. Дұрыс геометриялык формула болмогондуктан беткейлер участкелеринде, косогор участкелеринде биз көлөмүн эсептөө кезинде үйүндүн денесин немесе казынын денесин бир нече фигурага бөлөмүз. Сол фигуранын эсинде аралыкта биз фигураны дұрыс деп эсептөөбүзге болот. Мисалы, мына жерде треугольная фигура, мына жерде төрт бурчка жакын деп айтууга болот. Ол неси фигуранын өлчөмдөрү жана рельефке байланыштуу болот. Сонымен біз түзетулерді кіргіземіз. Енді мынау слайдта өзің жұмысқа сұрақтары берілген. Бірінші сұрақ, бойлық профиль дегеніміз не? Бойлық профильді жобалаудың негізгі принциптері. Екінші сұрақ, жобалық желенін салу әдістері. Үшіншісі, бақылау нүктелері, олардың мақсаты, жер жұмыстарының көлемі, санау сұрақтар болады. Сонымен біз бүгінгі сабақтың бүкіл сұрақтарын қарастырдық. Нәтижесінде, сабақ нәтижесінде айтатындай, біз бойлық профильді жобаландыру кезінде қандай принциптерді сақтауымыз қажет, қандай принциптерге біз негізденетінімізді қарап шықтық. Ол негіздері көбінесе СНИП құжаттармен бекітілген, тағайындалған. Одан біз аспауымыз қажет, одан шектеуге орындауымызға болмайды. Сонымен жобалау желісін салған кезде қалай салынатыны біз таныстық. Оның ішінде бақылау нүктелері деген нүктелеріне өтеуін қарастырдық. Сосын ұсынылатын жұмыс белгісі деген не екен таныстық, яғни оның мағынасы жолды эксплуатация кезінде қарға басылмауын, сонымен қатар жер төсемінің
toprağının ılgaldığına balanstı tağayındadık, kalay tağayındaydını karastırdık. Onu əsiresi kursu joba jasağın kezde, ja, jubalau jelisin jubalandırganda sizler mündet türde esepte tağayındaysız, soğan balanstı сызықты, бөлік сызықты, бөлік профилін сызығын, жобалау сызығын саласындар. Сонымен қатар бақылау нүктелер не екені таныстық. Бұл бақылау нүктелерді нақты бейіктік нақты бейітілетіні білдік. Ол жаңа бейіктікті қалай қабылдайтынымызды, неге байланысты қабылдайтынымызды, қалай қабылдатыңызды қарап шықтық. Сосын әрине жобалау желісін орнатқанда, салғанда, құрастырғанда деп айтуға болады. Жобаландырғанда біз қозғалыстың ыңғайлығын, қауіпсіздігін қарастырамыз. Әсіресе жол трасса. Жасанды ғимараттармен жанасқанда, қиылысқанда, соның ішінде мысалы су ағындар болған кезде, көпір салынатын жерлерде, енді шағын көпірлерді айтып отырмыз ғой, үлкен көпірлер болса, әрине олар бөлек қарастырылады, жобалар бөлек қарастырылады, тек қана жалғасу жерлерін сәйкестіреміз жол жобамен, көпір жобасын. Ал кіші көпірлер болғанда оны бірге қарастырамыз. Қай жерде орнататынын таныстық. Оның ішінде біздің тегіс жобалық сызық және жобау жүйесі тегіс болу үшін, жүріс ыңғайлы болу үшін біз кейбір мысалдарды қарастырдық, мысалды қарастырдық. Сонымен қатар жол салған кезде жер жұмыстарының көлемін есептеу жолымен таныстық, яғни формулалармен, тік учаскелерінде қалай есептелінетін Мурзо формуланы қарастырдық. Егер учаскелер тік болмаса, сонымен қатар екі учаскенің шектегі жұмыс белгілері айырмашылық көп болған кезде кейбір жерлерде плюс точкалары нүктелер болған недеге жердің бедері бірыңғай болмаған жерлерде беткей жерлерінде көлемі қалай есептелінетіні таныстық. Сонымен бүгінгі сабақтың тақырыбы толық қарастырылды деп есептеймін. Енді өздік жұмысқа берілген сұрақтарды міндеттерде қарастырып, конспект жасап, танысқаныңыз, толық танысқаныңыз дұрыс болады деп ойлаймын. Осымен сабағымыз бітті. Жақсы сау болыңыздар. Келесі кездескенше.